Сәлем, достар. Біз ОБТ тесттерін шығаруды жалғастырамыз. 11-ші сұрақта тристиарин майының сілтілік гидролиз кезінде түзілетін өнімдерді анықтау қажет. Мына тристиарин майы, бұл бізде эфир болып табылады, күрделі эфир. Оны сілтілік гидролиз жасаған кезде бізде натрий мындағы қышқылдық қалдықпен реакцияға түседі, ал гидроксотоп бізде спирттің қалдығымен қайтадан спиртті қалпына келтіреді. Нәтижесінде бізде глицерин түзіледі. Және натрий стеарата. Яғни бізде глицерин түзіледі. Натрий стеаратын сабын деп атасақ болады. Бұл сабын алу реакциясы. Келесі тапсырма. Шығымы 100% болатын болса, 15 грамм алюминий оттекте жаққанда алынған алюминий оксидінің массасын анықтау қажет. Алюминийді оттек қатысында жағамыз. Алюминийдің оксиді түзіледі. Реакцияны теңестіреміз. Мында 2 қоямыз, мында 4 қоямыз. Оттектің алдына 3 коэффициент қоямыз. Алюминийдің массасы бізде 15 грамм. Малярлық атомдық массасы 27. Және ондайдың 4 молі бар бізде. Реакцияға түсетін нәтижесінде бізде массасы x грамм алюминий оксиді, оның малярлық массасы алюминий 27,254 қосылған 48. Осы жерден біз x массаны табамыз. Оның шығымы 100% екенін білеміз. Осы жерден бізде x-тің мәні 28,183 грамм шығады. Бұл бізде алюминий оксидінің шығымы. 100%-дық теориялық шығымы. Келесі тапсырма. Бутанолдың изомер саны. Бутанолдың екі түрлі изомері болуы мүмкін. Бұл құрылымдық изомері және функционал топ бойынша изомері. Құрылымдық изомері бутанолдың өзі. Және оның изомерлері, егер де гидроксотопты біз екінші көміртекке қоятын болсақ, келесі изомер түзіледі. Енді біз екіншілік спиртті жасайтын болсақ, және гидроксотопты мында үшіншілік қылып қойға болады. Бұл, яғни бутанолдың 4 құрылымдық изомері бар. Сонымен қатар 2 функционалдық изомері бар. Функционал топ бойынша. Олар бізде жай эфирлер. Яғни мынау бізде диэтил эфир. Және оттекті бірінші көміртектен кейін қойдым болсақ, метил пропил эфирі түзіледі. Сонымен жалпы 6 изомер бар. Келесі тапсырма. 9,12 грамм этанол, 8,15 грамм құмырсқа қышқылымен әрекеттескенде 7,15 грамм эфир алынды. Реакция өнімнің шығымын анықтау қажет. Пайызбен. Яғни бұл жерде қандай реакция болады? Этанолмен құмырсқа қышқылының арасында реакция.
нәтижесінде бізде эфир түсіледі. Күрделі эфир. Этил, метануат және су. Реакция теңескен. Енді бұлардың берілген массаларын жазайық. Этанолдың массасы 9,2 грамм. Оның малярлық массасы 46 грамм бөлінген моль. Құмырсқа қышқылының массасы бізде 8,5 грамм. Оның малярлық массасы 46 грамм моль. Түзілген эфирдің массасы 7,5 грамм. Оның малярлық массасы 74 грамм моль. Осы жерде біз күрделі эфирдің шығымын анықтауымыз қажет. Екі реагенттің біз қазір зат мөлшерін анықтаймыз, мольдардың саны қайсында аз, сонымен біз реакцияны жүргіземіз, себебі қалған артық зат бізде реакцияға түспейді. Бұл жерде екеуінде малярлық массасы тең болғандықтан, құмырсқа қышқылының массасы аз болғандықтан, оның зат мөлшері де аз болады. Сондықтан осымен жүреміз. 8,5 бөлінген 46 тең 0,18 47 моль. Зат мөлшерлері тең, көбейтеміз 74-ке тең болады 13-те 67. Бұл массасы грамм. Яғни бұл теориялық 100% массасы біздің күрделі эфирдің 13-те 67 грамм болуы қажет. Алайда бізде 7,5 грамм ғана түзілген. Енді оның шығымын анықтайық. 13-те 67 грамм 100%. 7,5 грамм омега. Омега тең. Бұл жерде 54,8%. Жауап бізде шамамен 55% деп алсақ болады. Келесі тапсырма. Өсімдік зиянкестермен күресуде мыс сульфатының пентагидраты ерітіндісін қолданады. Мыс 2 сульфатының 40%-дық 10 кг ерітіндісін дайындау қажет. Мыс купаросының массасын анықтауымыз қажет. Бұл жерде мыс купаросын біз мыс сульфатынан және судан тұратын білеміз. 5 молекула су. Берілгені бойынша бізде 10 кг 40%-дық ерітінді дайындауымыз қажет. Яғни жалпы массасы 10 кг, оның ішінде 40%, яғни мыс сульфатының массалық үлесі 40%-дық. Осы жерде мыс сульфатының нақты массасын анықтаймыз. 10 кг 100% болатын болса, 40% бізде 4 кг. Сонда 4 кг мыс сульфатының массасы болу керек ол ерітіндіде. Мыс сульфаты мында 4 кг. Қалғаны су. Бұнда мыс купаросы және мыс сульфаттарының зат мөлшері бірдей, яғни 1 моль мыс сульфатын алу үшін 1 моль мыс купаросын қолданады. Сондықтан біз қазір мыс сульфатының зат мөлшерін анықтаймыз. Оның малярлық массасы 4 кг бөлінген 160 грамм моль. Бізде 0,025 шығады. Дәл осындай зат мөлшерде бізде мыс купаросы да қолданылады. Енді мыс купаросының малярлық массы бізде 250 грамм моль. Екіжелуді 0,025-ке көбейтетін болсақ, біз мыс купаросының масын анықтаймыз. Тең болады 6,25 кг. Жауап бізде мыс купаросының жалпы массы 6,25, оның ішінде таза
мыс сульфатының массасы 4 килограмм, қалғаны бізде су болып тұр. Осымен бүгінгі тақырыптарымыз аяқталды. Келесі жалғастырамыз.